Қызылордада 2000-ға жуық тұрғыны бар Абай ауылының тұрғындары өз өмірлеріне алаңдаулы. Елді мекенге жақын орналасқан ату алаңы күндіз күлкіден, түнде ұйқыдан айырды деп шағымданған жұрт жандарын шүбірікке түйіп отыр. Абай ауылының тұрғындары шыбын жандарын шүберекке түйіп отырғандарын айтады. Дәлірдегі атыс шабыстың кесірінен балаларымызды далаға шығарудан қалдық дейді жиналғандар. Қатты дыбыстан үй терезелерінің шытынап сынған сәттері де болыпты. Қаяқтан әкеп бұл жерге соққандарын қайдам? Мына балдарымыз қашып үйге тығылат кішкентай немерелерімізге оқ кете ме деп қорқамыз осы. Ал тұрғындары қорада қамаулы малдар үшін де қорқады. Ойда жоқта төрт түлігімізге оқ тиіп кетсе, оның шығынын кім өтеп береді деп налиды олар. Ал ату алаңына жақын орналасқан егіншілердің жайы тіпті қиын. Жаттығу уақытында жолдар жабылып, егін басына ұзақ уақыт өте алмай бөгеліп қаламыз дейді шағымданушылар. Мына техниканы біреу ұсынса, запчастыға базарға барамыз. Қайтып келеміз, ана жерден бізді жібермейді. Азаннан бастап кешке дейін тұрамыз ол жерде, шыны керек. 55-47 әскери бөліміне қарасты ату алаңы осыдан 5 жыл бұрын пайдалануға беріліпті. Мұнда айына бір рет 5 күндік оқу-жаттығу жұмыстары ұйымдастырылады екен. Мамандар тұрғындардың бекер байбалам салып жатқанын айтады. Қарулар пайдаланылмас бұрын халық арасында ескерту жұмыстары жүргізіледі екен. Сондай-ақ сарбаздар маңайды дүрбімен бақылайтын көрінеді. Атуға 2-3 күн қалған кезде жергілікті тұрғындарға хабардар етіледі. Ол жайында да бізде листоповещение бар. Оқу ату жаттығу орындауларын барысы кезінде жергілікті тұрғындарға ешқандай қауіп қатер төніп тұрған жоқ. Әскери қызметкерлердің жауабына жергілікті тұрғындар қанағаттанбайтындықтарын айтады. Егер талабымыз орындалмаса, шағымдануымызды тоқтатпаймыз деп отыр. Гүлназ Бейсен, Қайрат Қуанышбаев, Информбюро, 31-ші арна, Қызылорда.